Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, сенбінің әдемі бір кешінде сіздермен қайта жолықтық. Эфирде «Ұлы дала мұрасы» бағдарламасы, эфир тізгінде мен Лаура Базарбай. Және әрине біздің қонақжай студиямызда, қонағымызда келіп жайғаста таныс болыңыздар. Ырысты Елшімбекова, дәстүрлі әнші, Алға балалар өнер мектебінің дәстүрлі ән классының оқытушысы. Бүгін бізге арнайы Алғадан қонаққа келдіңіз. Хош келдіңіз. Көңіл-күйіңіз қалай? Өте керемет. Жол шаршатпады ма? Жоқ, жақсы. Осындай әдемі ұлттық киімімізді киіп, қазақтың қара домбырасын алып студиямызға келгеніңізге алдымен үлкен рахметімізді айтамыз. Бүгін көгілдір экран арқылы бізді көріп отырған көрермендерімізге керемет-керемет әндер орындалып, күйлер шырқалатын болады деп үміттенеміз. Олай болса, арысты алдымен өзіңіздің мамандығыңыз жайлы айта кетсеңіз, жұмысыңыз туралы. Ең алдымен шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Менің мамандығым дәстүрлі әнші, халық әні бөлімі, яғни мен Орал қаласында, Батыс Қазақстан университетінде білім алдым. Қазір Алға қаласында, Алға балалар өнер мектебінде осы мамандығым бойынша дәстүрлі ән класының оқытушысы болып жұмыс атқарып жатырмын. Айтып өткендей, дәстүрлі ән, яғни халқымыздың төл өнері, дәстүрлі әндерді, ән термелерді халыққа насихаттау, осы бағытта жұмыстанып жатырмын. Яғни кәдімгі мектептегі кластарға сабақ бересе, жоқ әлде арнайы үйірмелер ме? Арнайы мектепте дәстүрлі ән терме класы деген бөлім бар бізде. Сол жақта балаларға жаңадай слух, ән, дауыс бойынша емтихан жасалып, жылдың басында оқушылар таңдалып алынып, 5 кластық не бойынша, жаңа бағдарлама бойынша балалар білім алады. Сол жақтан толыққанды аттестат алып, өзінің осы бір мамандықты кішігірім білімін алып аяқтап жатады балалар. Өте керемет. Демек, бұл қосымша үйірме, әрі сонымен қоса соған сай өзінің жаңағы алғыс қала дедіңіз, дипломдарын, куәлігін алып шығады. Өте керемет. Бұл тіпті ары қарай жолын өнерде жалғастырам деген балалар үшін өте керемет іргетасы болып қаланатыны сөзсіз. Иә, әрине. Өзіміз ең алдымен осылай, мысалы мен қазір маман ретінде айтайын, өзім ең алғаш кішкентай кезімде осы тәу өзім қазір жұмыс жасап жатқан мектепте оқып бітіріп 5 класты, содан кейін жоғары оқу орнына сол куәлікпен барып тапсырғам. Өте оңайырақ болады ма? Жоқ, әлде? Жоқ, ол міндетті. Ол қағаз міндетті әрі қарай жоғары оқу орнына бару үшін. Түсінікті. Енді жаңағын айтып қалдыңыз, жылдың басында балаларды арнайы емтихан арқылы іріктеп аламыз деп. Ол жақта не маңызды? Ең алдымен келген баланың ырғақты сезінуі, яғни түрлі стук, немесе дыбысты сезінуі сияқты жұмыстар жасалады. Ол қай бір аспапқа да маңызды. Одан кейін бізде дәстүрлі ән болғаннан кейін баланың дауысын қараймыз. Баланың дауысы кіші кезден табиғат берген дауысы болатын болса, баламен әрмен қарай жұмыстанамыз. Ал егер баланың икемі көбірек күйге немесе басқа аспапқа келетін болса, сол бағыт-бағдарды беріп, әрмен қарай басқа ұстазға бағыттаймыз. Енді мысалы, дауысы жоқ, бірақ қызығушылығы бар, бірақ әйтсе де жаңа ырғақты да сезінбейтін балаларды қайтесіздер, бірақ қызығушылығы болса? Қызығушылығы болса, мүмкіндігінше жұмыстанып көреміз. Себебі кейбір балалар болады, басында қабілеті аса қатты ашыла бермейді, бірақ уақыт өте келе ол баладан асқан әнші болмай кетуі мүмкін. Енді сіз жаңағы өзіңіз айттыңыз, мен бала кезімнен бастап, демек, домбыра ұстайсыз, иә, қолыңызға. Қай кластан бастап, нешінші жастан? Мен 4 жасымнан бастап ұстаймын. Өте керемет. Ай, жоқ, 4-ші сыныптан бастап ұстаймын. 4-ші сыныптан бастап. Енді ең бірінші домбыраны қолға алған кездегі ойнаған күйіңіз, әніңіз есіңізде ме? Әрине есімде. Мен ең алғаш бізде мектепте программа бойынша, бағдарлама бойынша «Ерке май», «Садули в огороде» осындай бір кішігірім шығармалардан басталады. Содан кейін барып күрделенеді. Ең басында осы шығармалар орнынан басталдық барлығымыз. Ендеше әдемі бір дәстүрлі әнмен бағдарламамыздың жымылдығын ашайық, одан ары қарай әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Әрине, жақсы. Ендеше «Қалқан яны қалқаны» қарсы алыңыздар. Қолғалып домбыраны сырғағанда тырнақтан
Керемет, ауызыңызды ашып, ән айтқан кезден басып, менде бірақ қана сұрақ болды көкейімде, дауысыңызды қалай күтесіз? Да. Немесе қандай жаттығулар жасайсыз ба? Өте ашық. Бірден көрерменді өзіне қаратып алатын дауыс екені көрініп тұр. Көп рахмет. Бізде әншілерде ең алдымен біздің дауыс аппаратымыз ең маңызды болып саналады. Қолдан бөлек, саусақтарымыздан бөлек біз дауысқа аса қатты мән береміз. Университет қабырғасында жүрген кезде бізге ұстаздарымыз әрдайым шарф таққызатын бай. Қыстың уақытында табаңымызға салқын тиенбесін, деммен салқын кіреді, кейде ауырып қалатынбыз. Одан бөлек балмұздақ, сосын сақнаға шығар алдында жаңғақ сынды арахис болады ғой. Сондайларды мүлдем көп жеуге болмайды. Себебі тамақта қалдықтар тұрып қалатын болса, қыштып әрмен қарай ән айтқанда салдары болуы мүмкін. Соған орай көп жағдайда сосын цитрусты жаңағы сусындар, жаңғақтар, шоколад, қатты тәтті, ащы сияқты тамақтарды көп тұтынбаймыз сахнаға шығар алдында. Сахнаға шығар алдында және осындай өнер көрсетер алдында. Жалпы ән айтатын уақытта осыларға аса қатты назар аударамыз біздер. Қанша жыл оқыдыңыздар? 4 жыл ма? Университетте 4 жыл, мектепте 5 жыл. Жалпы айтқан 9 жыл болады. Енді университеттегі түсуге мақсатыңыз дәл осы қайтадан келіп балаларды оқытып болды ма? Жоқ әлде мүмкін үлкен сахналардан көрініп, өзімді көрсетсем деген ой болып еді? Бұл жерде бір айта кететін жағдай бар. Мен 5 жыл мектепті өнер мектебінде оқығаннан кейін өмір өзі арнасын сәл өзгертіп, ойымды мүлдем басқа мамандыққа бет бұрдым. 4 жыл Ақтөбе қаласындағы осы жоғары гуманитарлық колледж бар ғой. Осы жер сол жақта бастауыш білім мұғалімі болып оқығанмын 4 жыл. Мәссаған, неліктен? Бір ойым өзгерді, мүмкін сол менің өмірлік жолым шығар деген. 4 жылды үздік аяқтап, төбінде ой осы менің емес ау деп дипломымды алып, Оралға барып, сол жақта Махамбет Өтемісов атындағы университетке тапсырып, өнерге әйтеуір өмір алып келді бәрібір. Ол жақта ақылы бөлімде оқыдыңыз ба, жоқ әлде? Грантқа түстім. Грантқа түсу үшінде өзін дәлелдеуің керек, қандай шарттар болды? Ең алдымен университет колледжді бітіргеннен кейін кіта тапсырдық, жаңа емтихан тапсырамыз. Содан кейін шығармашылық емтиханға барамыз. Ол жерде өзінің сольфеджио сабағы бойынша ырғақ және де басқа дыбысты есту, гармония бойынша емтихандар болады. Одан кейін және де тағы да терме, ән өзің қалауың бойынша шеберлігіңді жеткізіп барлығын орындайсың. Екі күннен кейін, бір күннен кейін хабар шығады. Содан кейін балдық барлығын жинағаннан кейін, бірнеше уақыттан кейін барлық гранттармен бірге нәтиже шығады. Сол уақытты күтіп, әйтеуір жүрегімді қолмастап, қуанғаннан бір өте мақтаныш сезімі болған, әйтеуір өзімді дәлелдей алғаным сонша уақыт өтіп кетсе де. Шынымен де. Ал енді университетте жүргенде немесе мектеп қабырғасында жүргенде қандай да бір осы дәл осы бағыт бойынша байқауларға қатысып өзіңізді дәлелдеп көрдіңіз бе? Иә, әрине, мектеп қабырғасында жүргенде сірә да сахнаға шыңдалу үшін, сахнаға бір өзіңді бейімдеу үшін мектеп қабырғасында Қазақстан бойынша Алматы, Астана, Атырау түрлі қалаларға барып конкурстарға қатысып жүлделі орындармен қайтып жүрдім. Одан кейін колледж қабырғасында бұл тек қана қосымша болып қалды, себебі білім бағыты педагогика мен өнер өте қатты ұштаса бермейді. Тек концерттік бағдарламаларда, кейде бір форумдарда өнер көрсеткен болмаса, 4 жыл үзілісте қалды. Одан кейін университет қабырғасына барғаннан кейін жарты жылға дейін конкурстарға қатысып жүріп, одан кейін карантин басталып кетті. Бір жарым жыл карантинде болдық, сосын 3-4 курста жайлап қайтадан конкурстарды бастап, жақсы нәтижелер көрсетіп алдым. Өзім университетімді жақсы жағынан көрсетіп, түрлі орындарды иеленіп дегендей, сондай нәтижелер көрсеттім. Ал ары қарай қандай жоспарыңыз бар? Осы мектепте музыка пәнінің классының оқытушысы болып қалды ма, жоқ әлде
өзіңізді дәріптеу ма, ары қарай өзіңіздің сара жолыңыз салу ма? Жоқ, керісінше, балаларға, балаларды өнерге дәріптеу ме? Бұл жерде бізде өнер, осы өнер бағытында оқитын көптеген біздің алдымызда аға буын ұстаздарымыз бар ғой. Оқысылардың ішінде де жаңа сіз айтқандай бөлінеді. Мысалы, біреу ұстазы жолға кетеді, біреу өзін бағыттайды. Кейбіреулер тіпті, мысалы, біздің Ғарифолла Құрманғалиев, Мұхит аталарымыз сияқты кісілердің өмірбаяны жазып, әрмен қарай жаңа ағартушылық қызметке кетеді. Осы орайда мен қазір енді ұстаздық бағытта жүрмін. Оқушыларға өзім, мысалы, осыны дәріптеп деген сияқты. Бірақ алдағы уақытта өзімнің жеке орындаушы ретінде әрмен қарай дамытқым келеді. Ертіс алдағы уақытта. Ендеше жеке орындаушыдан дәл қазір бастамасы болсын, әдемі бір ән ұсынсаңыз бізге, шығарма. Жақсы. Қандай ән орындаймыз? Қазір бір ән. Халық әні, желкілдекті қабылдаңыздар. Керемет. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, мектепте балаларға сабақ берем деп, жалпы қазіргі балалардың мүмкіншіліктері қалай, қызығушылықтары қалай, неге домбыраға деген, өнерге деген? Көбіне қай бағытқа қызығады, әнге ме немесе күйге ме? Қазіргі таңда көптеген балалар негізі өнер бағытына қызығушылық дәл бұрынғыдай емес. Солай ма? Тап бұрынғыдай емес, қазіргі балалар көбіне заманауи робототехника, мобилография, қазіргі заман талабына сай өзі бір техникаларға қатысты бір дүниелерге қызығады. Бірақ десе де балалар рух деуге болмайды. Табиғат дарын берген, өзінің қызығушылығы бар, бойында ұлттық тәрбие қалыптасқан балалар көбіне көп әлде бар, кездеседі. Соның ішінде мысалы қазір балаларда көбіне күйге қызығады және дәстүрлі әнге қызығушылар саны кішкене аздау. Әрі ол бір жағынан дауысқа да байланысты ғой. Күшті керемет қызығатын балада жаңа дауыс болмайтын болса, бәрі ол күйге ауысады, мысалыға. Бірақ балалардың қазіргі таңда мүмкіншілігі өте көп. Бір жағынан балаларға жасалып жатқан жағдай да өте көп. Жақсы ғой қазіргі жағдай балаларға жасалған. Одан бөлек тек жаңағыдай кейбір балалардың сақтау қабілеті қиындау. Есе сақтау қабілеті қиындау, жаңағыдай терме, ұзақ терме жаттаған уақытта ішінен жаттау жағы қиындықты ұзақ уақыт алып жатады бізде. Ал басқа тұрғыда балалардың қызығушылығы жоқ, мүлдем жоқ деп айта алмаймын. Көп шүкір, жақсы барлығы. Ал өзіңіздің қызығушылығыңызды оятқан кім еді домбыраға? Енді көбіне келген қонақтарымыз айтып жатады, анамыз оятты, әкем оятты, немесе жаңағыдай
аталарымыз тартатын деген сияқты, домбыраның құлағында еркін ойнайтын, содан мен көріп қызығып өстім деген сияқты. Ал сіздің домбыраға қызығушылығыңызды, оның ішінде осы дәстүрлі әнге деген сіздің дауысыңызды байқап, осы жолды көр деп ақыл айтқан, кеңес айтқан кім деп айтар едіңіз? Бұл жерде ең алдымен айта кететін жағдай, әудемейтін қазақ жоқ қой. Әрине. Мысалы, менің тұқымымда, менің өзім туысқандарым арасында нағашыларымның барлығы дерлік оқымаған, бірақ та домбыраның құлағында ойнайтын, саз сырнайдың құлағында ойнайтын, сондай кісілер ән айтатын өзі табиғатынан. Сонымен қатар әкемнің анасы, яғни әжем, ол кісілер той-томалақтарда ән айтатын адамдардың қатарынан болған. Бірақ менің анам өзі домбырада ойнайды. Кіші кезімізден жаңағы бізді тербеткенде, ұйықтатқанда қолына домбыра алып ән айтатын. Бірақ менің бұл өнерге келуім мүлдем басқаша болды. Үйде қаншалықты домбыра ойнаса да, біз енді баламыз ғой ол уақытта. Бір аулада ойнап өскен бір қыз бала, құрбым дейін былай айтқанда, далада ойнап жүреміз, қайда бара жатсың десем, музыкальный школаға бара тұрмын, өнер мектебіне дейді. Не істейсің ол уақытта десем, күй тартамын дейді. Мен де барайыншы деп еріп барам, артынан еріп барам, сөйтіп сол жылы дөп түскенде терме класс ең алғаш ашылып жатыр екен бізде қалада. Менің алғашқы ұстазым Мөлдір апайым сол жақта класс ашып оқушылар жинап жатыр екен. Қызығып барып, үлкендер білмейді, үйдегілер білмейді, өзім барып керемет болған емтихан тапсырып жүрмін. Жаңағыдай ән айтып бердім, жаңағы ырғаққа тест тапсырдым, жаңағы емтихан тапсырдым. Содан кейін сұрады мен, сен күйге барасың ба, әнге барасың? Себебі құрбым жаңағы күйге барып тұр, қасында барып тұрған. Әнге барасың ба? Сосын үйге звондадым әжеме. Мен термеге барайын ба, күйге барайын ба? Үйдегі сен не істеп жүрсің аяқта? Барлығы таңғалып жатыр. Бірақ термеге барсаң бара қойсайшы деп, жаңағы даусымды білетін болғаннан кейін солай айтып жатыр. Ең алғаш мысалы дауысты кім байқады дейсіз, өзім кішкентай кезімнен пысық бала болған екен. Анам айтады, 2 жасында үйге келген қонақтардың бәріне сәлем береді, мен Шәмшінің әндерін білемін ғой деп ән айтты. Ол сұраса да, сұрамаса да тек тұра қалып ән айтады екен ең кіші кезімде. Содан болар, сол уақытта хабарласқанда әнге бара ғой деп сөйтіп айтқан болатын үйдегілер. Содан бастап басталды осы өнердегі жолым. Оған дейін үйде домбыра тартып көрмегенсіз? Жоқ, оған дейін домбыра ұстап көрмегем. Жоқ, ұстап көрмегем. Тек сол жерден басталып тұр. Сол уақытта домбыраны әйтеуір таза кәсіби түрде үйреніп бастаған жолым сол болды. Өте керемет. Енді жаңа айттың айтыпжатырсыз ғой, апаларым, әжелерім деген сияқты тумаларыңыздың арасында той томалақтарда өлең айтып жүрген, өнер көрсетіп жүргендер болды деп. Жоқ, өнер көрсетіп жүрген жоқ, олар өздері қонақ болып барып тек той томалақтарда енді. Ал енді қазіргі той томалақтарда өнер көрсету арқылы ақша табуға да болады. Қазір әркім өзінің қабілетін барынша монетизациялау дейді ғой, яғни ақшаға айналдыруға қазір барынша тырысатын уақыт болып тұр. Біреулер қандай да бір кәсібі болса, оны үйрету арқылы, біреулер қолынан бір қандай да іс келсе, соны үйрету арқылы. Енді өнерде ол белгілі той-томалақ, немесе тағы да бір қандай да бір концерттік бағдарламаларға қатысу арқылы қосымша қаражат табады. Сізде бұл жағынан қалай? Жоқ әлде тек қана ұстаздыққа бет бұрдым, қосымша ондай қаражатты дәл сол той-томалақтан көрмеймін деп айта аласыз ба? Мен студент кезімде, менің інім де өзі саз сырнайда ойнайды. Соның қасына қосылып, кейде ән айтатынмын. Былайша бір өзім жеке дара шығып кеткен жоқпын. Тек қана сол інімнің қасында кейде көмектесіп жаңағыдай ән айтуға шығам. Былайша той бағытына былай бет бұрған жоқ. Тек туысқандардың арасында ән сұраған уақытта болмаса, былайша бізде енді өнерде университет қабырғасында және ұстаздар айтатын халтураға көп шығуға тырыспаңдар. Бізде той жаңағы бизнесін халтура деп айтады ғой, кәсіби бағытта. Жаңағыдай сахнадағы әнді сезінуін қиындайды деген сияқты. Жаңағыдай енді тойда белгілі ғой, ақша деген сияқты соған бағыттағы жұмыстанып барады ғой. Сол себепті жаңағы халтураға көп үйренбеңдер деген нәрсе болатын бізде. Қазір енді балалар қазір кішкентайынан бастап тойда өнер көрсетіп ақша табады. Өзіңіздің жаңағы музыка класына келетін балаларға да дәл осылай айтасыз ба? Жоқ әлде керісінше оларға рұқсат бересіз бе? Мен балаларға айтқанда, мысалы, болады ғой, біреулер таза той жағалап кететіндер болады. Мысалы, ондайға мен қарсымын. Ондайға қарсымын, кішкентай кезінен бастап той жағалап кеткенге. Бірақ егер өзің туысқанның бір тойында өзің өнерімді көрсетейін деп жаңағыдай тойға шығатын болса, ол жағынан қарсылығы, себебі бала көпшілікке үйрену керек менің ойымша. Бала көпшілікке үйреніп, өзін қорықпай, қобалжымай осылай үйренетін болса көпшіліктің арасында, ол кезде оның бір әбестігі жоқ сияқты. Тек жаңағыдай құнығып, ата-аналары сүйреп кетпесе болды әр жаққа. Менің де негізі әкем және әкем жағы барлығы домбыра тартатын, иә? Және әкемнің бір ерекше несі болатын қасиеті,
бір қандайда бір терме, немесе бір жырларды айтатын кезде, соны міндетті түрде тарихын таныстыратын. Күйдің кетіпті тарихлар бар, ой, тарихтары Ақсақұлан, тағы да басқа. Және ол балаға өте қызық болатын. Мен сол арқылы университет қабырғасына түскен кездегі жырларды кішкентай кезімде жатта өскенімді түсіндім. Ал енді сіздерде дәстүрлі мектепте қалай? Терме үйретесіздер, ән үйретесіздер, оның тарихы бірге үйретіледі ме? Бізде ең алдымен кейбір әндер түсіндірген уақытта балалар енді кейбір сөздерді түсіне бермейді ғой. Ауыр сөз, қиын сөздер болады. Ол уақытта мысалы ең алдымен балаға сөздерді жаңағыдай талқылау, барлық тіркестерді бөліп-бөліп талқылап, міне осы жерде осылай айтып тұр. Мына жерде Қазақстанды айтып тұр, мына жерде жерін айтып жатыр, көк майса шөбін айтып жатыр, мына жерде көлін айтып жатыр. Бұл деген мақтаныш сезімде барлық сөздерді, тіркестерді талдап, содан кейін балаға, ал енді не сезінесің осы сөздерді оқығанда, сен айтып көрші деген сияқты қылып, ең басында солай талдаймыз. Себебі енді қазіргі жаргондар бөлек, қазіргі балалардың тыңдайтын диалекттері бөлек мысалға, ал ол кездің таза әдемі сөздері мүлдем бөлек. Сол себепті қазір осындай түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Одан бөлек мысалы, кіші сыныптарға ондай жаңағыдай қиын әндер бермейміз ғой, бірақ үлкен сыныптарға әндер берген уақытта міндетті түрде кейде болады, трагедиялық жаңағы ауыр әндер болады, қандай да бір қайғылы жағдайға байланысты шығарылған. Ол уақытта міндетті түрде бала сезіну үшін әнді ең алдымен не айтып жатқанын білу керек бала. Сол себепті әндердің шығу тарихын міндетті түрде ол уақытта айтамыз. Ал ата-аналар жалпы өнерге қалай қарайды балалардың? Енді әрбір ата-ана қандай да бір баланы үйірме бергенде нәтижені тез көргісі келеді, сахнада тез шықса екен, тезірек жүлде алса екен деген сияқты. Ал бір ретте балалардың ата-аналары қаншалықты түсіністікпен қарайды? Енді қазіргі уақытта бір балаға арнайы бір шектеу қоймайды ғой, шекарада қоймайды. Әр баланың қабылдауы әртүрлі, дамуы да әртүрлі деген сияқты. Келген уақытта ең алдымен ата-анаға соны түсіндіреміз, баланы қинауға болмайды. Бала өзінің жаңағы даму темпіне қарай өседі деген сияқты қылып. Енді барынша ол кісілерден тек қолдау ғой бізге керегі. Тапсырмаларды жаңағы орындауын қадағаласа, әрмен қарай үйден жүйелі дайындығын қарап отырса, баладан әрине жаңағы нәтиже көреді. Ол үшін жаңағы ата-ана мен ұстаздың ортасында ортақ процесс қой, ол бірге жүретін. Жаңағы сіздің домбыраға келуіңіздің өзі бір қызық жағдаймен суреттеліп жатыр ғой. Енді дәл осы сәтте есіме түсіп отыр. Өнер жолы қиын, әрі қызық жол. Осында өнерде жүргенде, оқуда жүргенде, немесе қандай да бір сайыстарда есіңізде қалған бір қызық оқиғалар бар ма? Бір ұмытпайтын, айтып отыратын? Мен бір екі оқиға есіме түсіп отыр. Себебі мен негізі ондай емеспін. Салғырт жүретін адамдардың қатарында емеспін. Барынша тек екі күн бұрын, үш күн бұрын дайындалып жүремін да, барлық затымды түгендеп. Бірақ бір ретте өзім көрермен болып барған концертке аяғы сахнаға шығып кеткенім бар. Ешқандай киімім жоқ, не домбырам жоқ, басқа жоқ. Сол жердегі тек биші қыздармен сөйлесіп, киім тауып алып, домбырашылардан домбыра сұрап алып, аяқ астына ауыз ашып концертке қатысқаным бар бір рет. Ал екіншісінде Орал қаласында оқып жүрген уақытта аяқ асты концертте жүрмін оқушылармен. Содан кейін жаңағы сол жақтың мәдениет бөлімі хабарласып, ертең жырдан конкурс болады, шұғылдар деп дайындалу керек. Жыр ұзақ қой, олай болғанда да ұзақ. Тек ертең болу керек, тез дайындал, басқа адам жоқ, сен жазайын деп жатырық деп. Енді жоқ деуге тағы болмайды. Себебі енді сыйлаушы деген адам болған мүмкіншілік, бір әрі өзіңді жырда сынап көруге мүмкіншілік дегендей. Ал жоқ дейін десең, ажанадай я дейін десең, бір жағынан қобалжу. Себебі сөзді бір күнде жаттау өте қиын. Жырдың сөздері жаңағыдай несін, мақамынды үйрену керексің, бәрін нөлден бастап үйрену уақыт алады. Енді неде осы нарта өкел деп, жақсы деп келісіп, оқушылармен концертті аяқтап, үйге қарай жүгіріп, тек жаңағы интернетте, YouTube-та бар записьтерді ашып, барлығын сөзін көшіріп жазып, қайтадан мақамын салып, ертеңіне тек бісмілләм деп жолға шығып кеткенім бар. Содан? Сол жерде енді біздің барғаннан кейін жаңағы қарсыластарды көреміз ғой, сөйтсек өзіміздің ұстаздарымыз жүр, көпшілік ұстаздар. Жастардан бір 3 па, 4 па адам жүрміз. Бірақ соңында жаңағы енді шала дайындық бәрі белгілі ғой, бір күннің ішінде сахнада сөзін ұмытып қалдым бір рет. Ол уже минус қой бәрібір. Бірақ соңында жаңағы дауысыммен екінші әнімнің өз қалауымен айтатын шығармамның ықпалымен арнайы алғыс хат алдым да, ерекше көзге түскен үшін дегендей. Содан кейін сабақ болды маған. Алдын ала ешнәрсені асығыс жасамау керек екен, қалай болғанда да деп. Керек. Енді дәстүрлі ән класының оқытушысы болғаннан кейін бір жатқа білетін жырыңыз бар шығар, иә? Ұзақ болса да мақамын келтіріп орындай алатын.
Жырды біз көп асайта бермейміз. Мен сізге толғау айтып берейін. Толғау, жарайды. Наурызбек жырауын толғау. Нағашылардан келген бір өнер деп айтуға болады ғой, иә? Енді өзіңіздің жұмыстанғаныңыз да бар, өзіңіздің еңбегіңіз бар. Енді ертеңгі күні балаңыз, балаларыңыз осы өнер жолын таңдаймын десе, құптар ма едіңіз? Жалпы, егер қыз бала болса соның ішінде, өткені көбесем келген қонақтардан қыз балаға өнер жолы ауыр жол деп жатырды. Өзіңізге қалай осы сөзбен келісесіз бе? Өнер жолы қай уақытта да қиындығы мен қызы қатар жүретін жол ғой. Бірақ соның ішінде қыз балаға жағдай болашақта тұрмыс құрады жолдасы қандай адам болады, оны өнер түсіне ме, түсінбей ме, әрі жағдай. Шындығында негізі қиын жол қыз балаға. Бірақ егер де болашақта, егер өзімнің қызым болып өнер таңдайын десе, мен қарсылығым болмайды. Себебі өзімде басқа бағытқа кетіп, түбінде өнер тауып тұрмын. Жүрек қаламаса да басқа жолға бармайды бәрібір. Түбінде бір табады. Бірақ өзімнің мысалы жолдасым өнеріме қарсы болған жоқ, себебі басынан бастап білді ғой өнерде оқып жатқанымды,
түбінде өнер адамын алайын деп жатқан білгеннен кейін қазіргі уақытта қолдайды. Құрметті көрермен, мінекей біреуімізге аз, біреуімізге көп, жарты сағат көлемі осымен өз мәресіне жетті. Біз сіздермен келесі сенбіге дейін қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар.